Қазірдің өзінде көптеген өңірлерде осы сала мамандарының тапшылығы ерекше байқалып отыр. Бұл өте күрделі мәселе. Оны жедел шешуіміз керек. Мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақысын көбейтіп, әлеуметтік мәртебесін арттырып жатырмыз. Бұған дейін біз педагогикалық жоғары оқу орындарында оқитын студенттердің стипендиясын көтеру туралы шешім қабылдадық. Бұл қадам өз жемісін берді. Сондықтан медициналық оқу орындарындағы стипендияны көбейту қажет. Медицина мамандарының тапшылығы Ақмола өңірінде де өткір мәселе. Бүгінде дәрігер жетіспеушілігі 10.9, ал орта медициналық маман тапшылығы 4.3%. Сондықтан жергілікті бюджеттен жыл сайын резидентурада оқу үшін 35, жалпы медицинаға 50 грант бөлініп отырады. Президент айтқан тапсырма тез орындалса, студенттер үшін біраз түйткілді мәселе шешілер еді, дейді Астана медицина университетінің 5-ші курс студенті Назерке Мырзакәрімова. Қатарластарымыз 4 жыл бойы білім алып, одан соң жұмысқа орналасып, еңбекақы алып жатқан уақытта біз әлі де студенттің күн көріс деңгейінде өмір сүріп жатамыз. Ал студенттерге берілетін стипендия мөлшері жалпы біздің шығындарымыздың тек 1/10 бөлігін ғана қамтиды десем артық болмас. Сол себепті көптеген студенттерге сабақтан тыс уақытта жұмыс істеуге тура келеді. Ал ол өз кезегінде студенттің білім алуына кедергі келтіретіні айтпаса да анық. Негізінен студенттің сапалы білім алуына, алаңсыз оқуына, яғни оның әлеуметтік жағдайының дұрыс болуы өте маңызды факторлардың бірі деп санаймын. Сондықтан әрине біз осы жаңалықты естіген кезде қатты қуандық және оның орындалуын асыға күтеміз. Денсаулық сақтау саласында 40 жылдан астам еңбек еткен Серік Кәкенов медицина мамандығының студенттері үшін оқу мен жұмысты қатар алып жүру кеңес кезінен қалыптасқан мәселе екенін айтады. Салалық кәсіподақ төрағасының пікірінше, болашақ дәрігерлердің әлеуметтік жағдайын көтеру өзін-өзі ақтайтын қадам. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев айтты, что действительно поднять до уровня. Президент стипендияны жастарға, болашақ мамандарға жететіндей деңгейге көтеруді тапсырды. Бұл қалайда өз жемісін береді. Біз оны қолдаймыз. Өйткені бүгінгі күні мемлекет қаншама медицина маманына зәру. Біз мысалы медициналық колледжде оқитын үздік 3 студентке оқу жылы бойы мемлекет бекіткен мөлшерде стипендия төлеп келеміз. Бұдан бөлек білім және ғылым министрінің мәліметінше 2025 жылға қарай барлық сала студенттерінің стипендиясы 2 есе, магистранттар мен докторанттардікі 1,5 есеге артпақ. Айсәуле Сезбек, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.